Я, құрметті көрермендер, күні кеше біз бағдарламамызды жалғастырайық. Елорданың Экспо аумағында орналасқан Астана Хаб конференциясында цифрландыру Эстонияның тәжірибесі атты халықаралық форум өтті. Шара барысында қоғамның әртүрлі аспектілерімен тығыз байланысты болған экономикалық әлеуметтік мәселелер талқыға салынып, цифрлық технологияларды одан әрі дамыту стратегиясы айқындалды. Форумға Қазақстан, Қырғыз, Тәжікстан, Түркменстан және Эстония елінің төтенше және өкілетті елшілері мен Талтек Тали техникалық университетінің ректоры қатысты. Осы форум жан-жақты қолдауменен Эстонияның елшілігімен жасалып отыр. Және де Қазақстан жағынан бастамашылық жасаған Евразиялық инвестициялық платформа деген ұйым. Бүгін Эстонияның өкілдері электрондық үкімет деген бағдарламаны жобаны әкеліп отыр, біздерге зерттеуге, салыстырма түрде қарастыруға. Бірақ айтуға болады, Қазақстан электрондық үкіметті енгізуде бірінші ТМД елдерінің ішінде бірінші деп есептеледі, табылады. Сондықтан тек қана Эстонияның тәжірибесі емес, Қазақстанның тәжірибесінде біз бүгін көреміз.